Абайдың қара сөздері барлығы 45 сөз және біраз сөз қазақтың түбі қайдан шыққандығы туралы деген еңбегінен тұрады. Стиль, мазмұн жағынан алғанда бұл Абайдың өзі тапқан бір алуан көркем сөз түрі. Сыншылдық, ойшылдық және көбінше адамгершілік мораль мәселелеріне арналған өсиет толғау сипатында. Қара сөздер 1890-1898 жылдар аралығында жазылған. Қара сөздердің бірнешеуі 1918 жылы Семейде шыққан Абай журналында жарық көрген. Абайдың қара сөздері тақырыбы жағынан бір бағытта жазылмаған, әр алуан. Мұнда терең публицистикалық тебіреністерді, жүйелі философиялық толғауларда, нақыл сөздерді, ғибратты аңыз хикаяда, тарихи эссе очеркте бар. Оның 6-7 үлгісі қысқа болса, қайсы біреуі мазмұн, тақырып жағынан өзгешелеу, ауқымды болып келеді. 45 сөздің ішіндегі ең көлемдісі бұрын Абайдың қолжазбаларында ғақлият, тастиқат деген атпен бөлек көшіріліп жүрген дін, мораль мәселелеріндегі Абайдың бір үлкен ой толғауы. Бұл 38-ші қара сөз. Қара сөздердің түпнұсқа қолжазбасы сақталмаған. Кейбір Абай танушылардың айтуынша ол ақынның кіші баласы Зікәйілдің қолында болып, саяси қудалау кезінде Абайдың өз қолымен жазылған басқа да мұралармен бірге жерге көміліпті де кейін табылмай қалыпты. Қара сөздердің қазіргі нұсқасы Мүрсейіттің көшірме қолжазбалары бойынша жарияланып келеді. Қара сөздер ақынның поэзиялық мұрасынан бөлек жатқан дүние емес. Онымен тығыз байланысты, мағына жағынан өрістес туындылар. Кейбір сөздерді ілгеріректегі өлеңдерінде айтып кеткен ойларды пысықтап, кеңірек тарататын тұстарда кездеседі. Бірқатар сөздерді Абай өзінің және оқырманның алдына түрлі сауалдар қоя отырып, соның жауаптары арқылы бірсыпыра келеңсіздіктердің бетін ашады. Абайдың қара сөздерінде көп қайталанатын тақырып дін, мұсылмандық жайы. Абайдың қара сөздері қазақ прозасының, публицистикасының, әсіресе әдеби тілдің прозалық жанрларда қалыптасып дамуына үлкен мектеп болды. Оны көбінесе Абайдың шәкірті Шәкәрім шығармаларынан анық байқаймыз. Абайдың қара сөздерін алғаш рет қарастырып, оның мағыналық көркемдік ерекшеліктері туралы ғылыми пікір айтқан Мұхтар Әуезов.